қалалық соттың қылмыстық істер жөніндегі алқасы елжан біртановты ұйғамақта ұстау шарасын күшінде қалдырды бүгін сот экс министр адвокаттарының дәлелдерін қарады олар тергеу сотының 6 алтыншы мамырдағы шешімін өзгертуді сұраған еді Бір үй қамауында болуы сегіз айға дейін яғни 14-шы маусымға дейін ұзартылды нәтижесінде экс министрге қатысты шешім өзгерсіз қалды оған үйден таңғы сегізден кешкі 7-ге дейін шығуға рұқсат етіледі сот оның кішкентай үш баласы мен қарт анасы бар екенін ескерді өткен жылдың қараша айында елжан біртановтың ұсталған ұсталғаны белгілі болды ол бюджет қаражатын аса ірі мөлшерде талан таражға салды деген күдікке ілінген содан бері алты рет үй қамақта отыру мерзімі ұзартылды